Шығыс Қазақстан облысының Қатон-Қарағай ауданында да орман өртеніп жатыр. Ұлттық табиғи парк аумағына найзағай түсіп, арты қызыл жалынға ұласқан. Таулы аймаққа техникамен жету қиын, сондықтан оқиға орнына өрт сөндірушілер жаяулап жеткенше от орман ішіне жайылып үлгерді. Үш күнде 3,5 гектар аумақ жанып кетті. Қазір қызыл жалының беті қайтқанмен толық сөнген жоқ. Әзірге мамандар тікұшақтың көмегіне жүгінбеді. Ол жерде 11 техника, 74 адам жұмыс істеп жатыр. Ашық өрттің көздері жоқ. Пол инструменттермен, кранцевый огнетушитель, сонымен өшіріп жатыр. Өйткені техниканың жетуі қиын аумақ болғандықтан.